Өзім орыс болам, Сергей қызы Юля болам. Мынау менің сіңлім Варя, анау кішкене сіңлім Лина. Бүгін бір қонақтар келіп жатыр екен, соған бір орыстың бір дәстүрлі тағамын дайындап жатырмыз. Мұның аты блины. Бұл сағынышқа, қуанышқа, тойға, ұзатқан қызға, түсірген келінге қуаныш ретінде амандық тілеп істейтін тамақ. Түскен келінге, ұзатқан қызға, ұзатарда қызды аттанарда шешесі блины пісіріп қызын аттандырады блиныға. Барған жеріңде жағымды бол, блиныдай жұмсақ бол, сармайдай жұмсақ бол, жағымды бол барған жеріңе. Келген келінге де сөйтіп таттырады екен орыстар. Келін есіктен аттағанда алдымен блины таттырады екен, сол сармай жағып. Сармай енді жұмсақ, жағымды нәрсе ғой, енді еріп тұратын, баяғы жүрегі жұмсақ болсын деп. Енді осы келіп жатқан мына меймандар келіп жатыр екен, соған енді арнаулы блины пісіріп, енді өзіміздің бір шын жүректен бір қуаныш алғысымызды білдіріп қоймақшымыз. Мына жұмыртқа біз өзіміз үш реңменен бояймыз. Орысымыздың үлкен тамағы мынау. Мынау енді бәрі мынау үш жұмыртқа дегенменен мына үшеуінің үш мәнісі бар. Мына чезіраңымызды біз мына көктемнің келгенін қарсы алып, бүйтіп туыс туған, дос ағайын, көрші қоламдардың аманшылығын тілеп осыны бояймыз. Мына көк неменен чезіраңымызды. Енді мына қызылымызды біз осы бүткіл енді ауыл аймағымыз, туыс туғанымыз, көрші қоланымыз болсын, қай жер болсын түгел осының амандығын тілеп бояймыз бұны. Енді мына сарымызды біздің енді бір жыл мол өнім болсын, мол өнім болсын деген тілегімізбенен бояймыз. Мына үшеуінің үш немене мәнісі.